талай таланттың жұлдызын жаққан топ жарған байқауының екінші маусымында 80 үміткер бақ сынады. Олардың қатарында Қырғызстан, Италия, Грузия және Куба елінен келген қатысушылар да бар. Біз бастаймыз! Сөзбен жеткізе алмайын тема. Тамаша. За көрісім істі құқып жүреміз, жанады көргенде бейден бастадық. Реально мен өте қуаныштым. Әсерім керемет. Және бүгінгі қатысушылардың арасынан жалғыз финалист болу ол мен үшін жақсы сезім. Және барша қатысушыларға сәттілік тілегім келеді. Ары қарай мықты-мықты әндер алып, басқа қырларынан көрсетіп өз-өздерін. Сәттілік тілеймін. 10 апта бойы бұл сахнада үздік әндер мен ерекше қойылымдар көрсетілді. Қатысушылар әр сахналық шоуға көп ізденіп, күні-түні дайындалды. Байқау алаңында өзара бәсекелес болса да қатысушылар үш ай бойы жақын араласып бір-біріне бауыр басып қалыпты. Билеп жүрген үздік төрттіктен тек мәди қалды. Соңғы шығарымдардың бірінде ол өзінің авторлық әнін көрерменге паш етті. Жарыс қыза түсті. Себебі жеңімпаздың есімі екі аптадан соң анықталады. Жобаға келген әр қатысушы бағында бабында сынайды. Очень довольна собой. Осыны мен армандадым, осыны мақсат еттім. Мен қатты қуаныштым. Рахмет, көп рахмет. Мама, ты в меня верила. Бағым сынап көрдім. Бағым сынау үшін келдім негізі. Қазылар алқасынан жақсы-жақсы сөздер естігенім өзі мен үшін үлкен мәртебе. Ербол Тажыбаев, Кенжебек Нұрдолдай, Мади Сыздықов, Сания Таңатарова. Бұл жартылай финалдың үміткерлері. Ақтық мәреде өнер көрсететін төрттікті сіз бен біз болып бірге анықтаймыз. Не болатын білмеймін, маған өте қызық. Мен өз есебімді жібермеймін. Бұл менің өмірім, бұл менің алға қойған мақсатым осы. Бар үміткердің мақсаты бір. Ол ең үздік мега жобаның жеңімпаз атану. Ол күннің де ауылы алыс емес. 28 желтоқсан күні сағат 19:20-да топ жарған мега жобасының ақтық мәресін бірге тамашалайық.